Аллахтың ризығы күтпеген жерден келеді. Күндердің күнінде белгілі тәпсірші Абу Жафар ат-Табари жас жігіт еді. Ол қажылық маусымында Мекке қаласына қажылық парызын өтеуге келген еді. Бір күні Абу Жафар Қағбаның маңайында саялап отырған сәтінде бір хорасандық кісі келіп Мекке халқына былай айғайлайды: "Құрметті меккеліктер, мен кеше қалада 1000 динар салынған қоржынды жоғалтып алдым. Егер кім көрген немесе білген болса, Аллах разылығы үшін дереу маған қайтарсын. Оның сыйы жаратқаннан болады" дейді. Сол сәтте жасы ұлғайған бір меккелік ақсақал хорасандыққа келіп: "Ей қарағым, біз секілді меккеліктердің жағдайына қарасаң мәз емес. Егініміз жоқ, мал шаруашылығымыз да қатты дамымаған. Су тапшылығы белең алып тұр. Өзің болса ұлы қажылық жасап жүрсің. Осыларды ескеріп, әлгі жоғалтқан ақшаңды тауып алған адамға риза болып, шын ниетімен бере сал. Сонда ол ұрланған болып есептелмейді. Немесе ақшаны тапқанға сүйінші ретінде бір бөлігін бер" дейді. Болған жағдайды сырттан бақылап тұрған Абу Жафар әлгі қоржын ақсақалда екенін бірден сезіп қояды. Сол сәтте хорасандық ақсақалға қарап: "Жоқ, мен олай жасай алмаймын. Сол қоржынды тауып маған қайтарып бермеген адаммен ертең Аллахтың алдында есептесемін" деп теріс бұрылып кетіп қалады. Содан қарт үйіне қайтады. Үйіне келіп кемпіріне мән-жайды түсіндіреді де тауып алған ақшаны қайтаруға бел буады. Бірақ кемпірі ақсақалдың бұл шешіміне қарсы шығып былай дейді: "Сен одан да ол ақшаны өзіңе қалдыр. Біз өте кедей адамдармыз. Бұл ақша бір қажеттілігімізге жарап қалар. Сен сол 1000 динарды алып жеке кәсібіңді баста. Кейін содан табылған ақшаны жинап әлгі кісіге тиісті қаражатын қайтарып бересің." Мұны естіген ақсақал кемпіріне долдана қарап: "Екеуміздің шаңырақ құрғанымызға 50 жылдан асып кетті. Мен осы уақытқа дейін үйге арам дүние алып келген емеспін. Енді белім көрге жақындаған шақта маған арам дүниеге иелік ет деймісің" деп орнынан тұрып көрші бөлмеге жатып қалады. Ертесіне ақсақал ақшаны қайтару үшін Қағбаның жанына қайта барады. Сөйтсе әлгі хорасандық келіп тағы меккеліктерге жоғалтқан дүниесін айтып айғайлап жатыр екен. Сол уақытта ақсақал хорасандыққа жақындап тағы сөзін қайталайды: "Ей қарағым, біз секілді меккеліктердің жағдайына қарасаң мәз емес. Егініміз жоқ, мал шаруашылығымыз да аса қатты дамымаған. Су тапшылығы белең алып тұр. Осыларды ескеріп, әлгі жоғалтқан ақшаңды тапқан адамға риза болып шын ниетіңмен бере сал. Сонда ол ұрланған болып есептелмейді. Немесе ақшаны тапқанға сүйінші ретінде бір бөлігін, тіпті 1 динарын болса да берсең қайтеді" дейді күрсінген ақсақал. Хорасандық жігіт табандылық танытып: "Мен ол адамға жарты динар болса да бермеймін. Егер кімдегі маған қайтарып бермесе, ол адаммен ертең Аллахтың алдында есептесемін" дейді. Шарасы таусылған ақсақал қалтасынан қоржынды алып хорасандыққа береді. Мұны көрген хорасандық қуанып, ақсақалдың қолына жетектеп үйіне алып кетеді. Үйінде барынша ақсақалға қонақжайлық танытады. Ас ішіп болған соң хорасандық ақсақалға былай дейді: "Мен биыл қажылық маусымында Меккеге келіп, мұнда ең кедей адам іздеп жүредім. Осылайша мен қайырымдылық жасағым келді. Маған бұл қоржындағы 1000 динар қажет емес. Мен дәулетті жанмын. Қалада бұл ақшаға мұқтаж жан сіз секілдісіз. Сондықтан мен сізге осы қоржынды шын ықыласыммен беремін." Қуанышында шек жоқ ақсақал дереу қоржынды алады да үйіне қарай бет алады. Ол жолда өзін сырттай бақылап жүрген Абу Жафарды жолықтырып, оның білім жолында жүргенін біліп, қолына жетектеп оны да үйіне алып келеді. Келген бойда ақсақал көршілерін және Абу Жафарды жинап, жалпы саны 10 адамды отырғызып былай дейді: "Маған Аллах тағала күтпеген жерден 1000 динар берді. Мен енді соны сендермен бөліскім келеді" дейді де әр адамға 100 динардан таратып береді. Мұндай жомарттыққа куә болған Абу Жафар сол күннен бастап әлгі ақсақалдың шаңырағы берекеге толып, онда кедейліктің жоғалғанын айтады. Бұған қоса Абу Жафар ақсақалдың берген әлгі 100 динар берекелі болып, оған 2 жыл бойы үздіксіз білім алған екен.